Мен Арыстанқызы Амина, Батыс Қазақстан облысы Шыңғырлау ауданы Лұқпан Қылышев орта жалпы білім беретін мектебінің 6-ә сынып оқушысымын. Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін. Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін, жоқ барды ертегіні термек үшін. Көкірегі сезімді тіл орамды жаздым үлгі жастарға бермек үшін. Бұл сөзді тастыр ұқпас талап тоғар, көңілінің көзі ашық сергек үшін. Түзу кел, қисық қыңыр қырын келмей, сыртын танып, іс бөтпе сырын көрмей. Шу дегенде құлағың тосаңсиды, өскен соң мұндай сөзді бұрын көрмей. Таң қаламын, алдыңғы айтқанды ұқпай, жайын айта бер, дейді жұрт тыным бермей. Сөз айттым, Әзірет Әлі айдаһарсыз, мұнда жоқ алтын иек сарала қыз. Кәрілікті жамандап өлім тілеп, болсын деген шерім жоқ жігіт арсыз. Әсіре қызыл емес деп жиренбеңіз, түбі терең сөз артық бір байқарсыз. Батырдан барымташы туардан ғой, қысшыл да, қызықшыл да әурешан ғой. 5-6 мойсыз бәңкі күлсе мәз боп, қинамай қызыл тілді кел тілді ал қой. Өлеңі бар, өнерлі інім сізге, жалынамын мұндай сөз айтпа бізге. Өзге түгіл өзіңе пайдасы жоқ, есіл өнер қор болып кетер түзге.